Эй, эй, бучачы, бұл мен Нани. Бүгінгі видеода біз Bedwars ойнайтын боламыз. Әрине, Greenwix дейтін бір керемет серверде және бұл серверде обновление болған түгін, сол обновлениені сендерге көрсетіп, бір жағынан өзім Bedwars ойнайтын боламын. Ал ендеше тезірек видеомызды бастаймыз, жігіттер. Go! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing. Так, так, достар, ойынымыз басталды. Ендеше біз дәл қазір үнемі так, кроватымызды қоршайтын секілді өзіміздің де кроватымызды қоршаймыз. Менің әр ойынымда осындай кроватты қоршаймын және мен кроват қоршап жатқанымда менің тиммейтім уже жол салынып жатыр екен басқаларға, сондықтан қазір біз жол салысымен бірден баратын боламыз. Иә, мінекей, келе жатыр. Ал ендеше тезірек бастаймыз, бастаймыз, бастаймыз. Тиммейтім, давай, тез салын, тез салын. Енді өзінің андай китін қимай жүрген шығар деген ойдамын, өйткені қараңдаршы, өте керемет кит сияқты. Енді білмеймін қандай кит екенін, сондықтан өте қымбат кит сияқты. Иә, білініп тұр қымбат кит екені, өйткені блоктар осы жаққа дейін шамалы жетті. Иә, және мына жерде, ох, достар, мына жерде мен өзіме түк істеткізбеді. Және де осындай бір ти умер дейтін, ол Хайпикселдікіндей қылып істелген. Иә, әдемі қылып істелген және осындай кирпичтер уровеньмен немесе кирпичпен береді. Мына уровеньді видеодан көріп тұрсыңдар. Вот, және мен енді бірден блоктар аламын және бірден енді басқаларға қарай салына берсем болады. Және менің тиммейтімді ана шетте өлтіріп тастапты. Иә, тиммейтіме енді блоктар берейін. Так, тиммейтім, ма саған блоктар. Енді мен арғы беттегі біздің қарсыластарымызға шабуыл жасайтын боламын. Иә, бұл қарсыластар маған қандай қысым көрсетеді екен, күш көрсетеді? Иә, мені қыспаққа алып, кроватын сындыруға мүмкіндік бере ма, әлде бермей ма, сол маған қызық. Және мен осындай қарсыластың жеріне жақындаған кезде өзімнің тактикамды қолданамын. Иә, ол қандай тактика десеңдер, қазір көретін боласыңдар. Міне, осындай тактика: осындай жиекпен барып және алдыма да блок қойып өтемін. Иә, бұл тактика мен үшін өте керемет тактикалардың бірі. Және артқа қарай секіріп, осы шеттен оны ұратын боламыз. Иә, бұл өте керемет, осындай бір кереметтей тактика. Ұнаса, лайктарыңды басында жабыстырсаңдаршы, лайктарыңды. Ол бірден өліп қапты. Серый была истреблена дейді. Және мен сендерге осындай бір жұмыртқаны көрсетейін. Бұл жұмыртқа өте күшті. Және мен сендерге тағы да өзіме бір блоктар алып алайын, өйткені маған керек болады. Үш ақ блок қай жеріме жетеді, айтыңдаршы маған. Және осы жерде, міне, жұмыртқаны қалай салыну керек екенін үйретемін дәл қазір. Міне, жұмыртқа салынды және кеттік. Так, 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 так. Так, ол кроватын кәдімгі мықты қылып қоршап жатыр, өйткені ол өзі өлгісі келмейді. Иә, өзі жалғыз болғандықтан ойнағысы келеді. Және опа, мен бұндайларына төземін және блоктармен алдын жауып тастаймын. Охо, мына осылай. Және жаңағы тактиканы қайтадан қолданамын, шамалы төбеге қарай көтерілейін, мынау кішкентай болып қалды. Иә, вот осы тактика. Және менде блоктар өте аз қалды, яғни мен тактиканы дұрыс істей алмаймын, бірақ өзгертуге болады тактиканы. Иә, және осы шет маған ішеді, ол төбеге көтеріліп жатыр, ал мен осы шеттен секіре саламын. Так, ой, ей, скоростьім қосылмай қалды, ё. Ол секірді және опа, ол өлді. Иә, так, енді бірден кроватын сындырамыз. Кровать қаяқта? Мынаны, кровать қаяқта? Ё-моё, мынау тұр екен ғой. Розовыйсың ба сен? Маска киіп алыпты ғой. Ал сау бол ендеше. Так, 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 тезірек осындай кирпичтерді аламыз да, дәл жаңағыдай қайтадан жұмыртқа мен блоктар алатын боламыз және тамақ аламыз. Иә, өйткені біздің қарнымыз ашады қазір, өйткені әлі біз бір өлгеннен кейін әлі өлген жоқпыз. Иә, соған да шүкір. Және мына жерден блоктарды сындырып алайын, өйткені маған блоктар қажет. Так, серверлар истреблено етіліпті. Так, тағы да блоктар аламыз және осымен центрге қарай салынайық. Иә, айтпақшы, 99 плюс дейтін жаңағы ол осы сендегі бар бронзаға, яғни кирпичке тоқтамай бүкіліне блок алып береді сондай. Иә, ол дейтін өте керемет, маған өте қатты ұнады осы Greenwix-тің обновлениесі. Сендер кіріп көріңдер, сендерге де ұнайды деген ойдамын. Егер де описанияға IP портын қалдырып кететін боламын, сондықтан кіріп ойнап көріңдер. Иә, бирюзовый центрде жүр, аны көрдім. Және артынан барамыз, артынан барамыз, артынан барамыз. Және ол әлі қашып жүр ма, әлде золото жинап жүр ма? Біз оның артынан қуғанша, оның базасына бара салайық. Базасы осы жақын маңда шығар. Мынау жасыл болса, мынау сары, ал мынау бирюзовый. Иә, базасы мынау екен. Біз оған жұмыртқасын салмай ақ қояйық, бірден осындай блоктармен ғана салынайық, өйткені ол өзі жол салып қойыпты, молодец. Ол менің бара жатқанымды көрген сияқты, өзі өліп қапты. Әлде көрмеген ба? Иә, көрмепті. Және жоқ, осы жолы точно көрді мені, иә. Так, бұл мені дәл қазір өлтіруге тырысады. Және де мен енді, ойбай, мынау мен кәдімгідей комбо қылып тастады ғой, е. Төбеге көтеріліп кетейік құрсын, хпымыз аз қалды. Е мое, кәдімгідей жақсы ойнайды екен. Бірақ та енді мен оны дәл қазір сындыратын боламын, иә, сендерге сөз беремін. Осы жерде шамалы отыра тұрайын, хпым толғанша. Так, так, иә, ол менге секірсем, артқа қарай қашып кетейін деп тұр. Иә, қараңдар, өтірік істеп көремін мен оған. Жек, так, міне, секіреміз. Опа, көрдіңдер, ол бізден қашып кетті артқа қарай. Вот, көрдіңдер. Енді мен қазір секіретін боламын. Ол келсін, қазір төбеге қарай мінсін, сол кезде секіретін боламын, иә. Так, ол мін, мін, мін. Және ол төбеге қарай мінді, және мен оны ұшырамын, иә. Ол қақта, қақта, иә, ол ұшыпты, ұшыпты, ұшыпты. Және сындырам, сындырам, сындырам. О, сынды, дәл сындырғаннан кейін шықты, және біз оны ұттық. Ал ендеше, достар, сендермен бірге болған мен, Нани. Егер де видеоны лайк басыңдар. Ал ендеше, давайте.